мадагаскарда той кортежі жол апатына ұшырады оқыс оқиғадан 45 адам қаза тапты апат ел астанасы антана Нарибудан тоқсан шақырым жердегі Анжы Зороп қаласы маңында болған отау құрған жастардың жақындары мінген жүк көлігі көпірден мананара өзеніне құлап кеткен көлік апатынан көз жұмғандардың сі әйел әйел ы ер адам тағы 9-ы балалар 24 адам түрлі жарақат алған марқұмдардың барлығы дерлік суға батып кеткен